Оқушылар, сәлеметсіздер ме? Табиғат сұлулық пен әсемдікке тәрбиелейді. Оқушылар, осы видеоға лайк басып, қызыл кнопка бар подписаться, соны басып қоясыздар ма? Өтініш сіздерден. Табиғат дегеніміз ол осының барлығы. Ағаш, шөп, тау, ауа райы, климат, су, жан-жануарлар, гүлдер, осының барлығы табиғат. Табиғатты аялау керек. Ең бірінші, далаға қоқыс тастамау керек. Табиғат алтын бесік. Табиғат біздің екінші үйіміз. Табиғи ресурстарды ұтымды пайдалану дегеніміз адам мен биологиялық түрлердің өмір сүруіне қажетті. Қоршаған ортаның параметрлерін сақтай отырып, ресурстардың энергетикалық және шикізат қорлары қалпына келетіндей етіп жүргізу. Табиғат біздің анамыз, табиғатқа баламыз, табиғатты қорғайтын біз әдепті баламыз. Жер байлығы көп екен, меңгеруді қалайды. Осының бәрін меңгертер дүниетану сабағы. Табиғат міне өсімдік, жапырақ, ағаш, оттегі, үй, көгөніс, гүл, киім, дәрі, қорек, табиғат. Яғни өсімдіктен дәрі жасайды, киім, гүл, тіпті ағаштан дәптер жасайды деген сияқты. Табиғат жанды және жансыз болып екі бөлінеді. Міне жансыз, яғни жаны жоқтар. Жанды жануарлар, құстар, адамдар. Бізде табиғаттың бір бөлшегіміз, сондықтан табиғатты аялау керек. Мысалы, суды экономдау керек деген сияқты. Табиғат ресурстары жер және топырақ, климаттық, энергетикалық, рекреациялық, орман, су, минералды және тағы басқа. Қазақстан Республикасында табиғат байлық қорлар өте мол. Бізде 48 мың көл, 85 мың 22 өзен бар. Қазақстан жерінде 6 мыңға жоқ өсімдік түрлері, 172 сүтқоректілер, 490 құстардың түрі бар. Осы байлықтар тиімді түрде аса зор қамқорлықпен пайдалануымыз керек. Сонымен қатар, елімізде Менделеевтің периодтық системасында элементтердің 108-і кездеседі. Осыны дұрыс пайдаланбасақ, оның арты үлкен өкінішке орындырады. Адам қазіргі таңда табиғатты тұтынушы ғана емес, сонымен қатар бағындырушы, жасаушы. Біз бүгінде оған тәуелді ғана емес, ол да бізге тәуелді деп жазды Айтматов. Қазіргі таңда табиғат байлықтарын аш көздікпен игеру бұл үлкен экологиялық апатқа апарып соқтыруы мүмкін. Оны қазір ғалымдар да жоққа шығармайды. Табиғат кешендері дегеніміз өзара күрделі байланысты әрекет ететін табиғат компоненттерінің өзіндік ерекшеліктерімен көзге түсетін жер бетінің бір көрінісі. Табиғат тазалығы адам денсаулығының кепілі, алуан түрлі түсті гүлдер алқабы, сайраған құстар, бұлақ сылдыры, биік таулар, жарқыраған күн тазауы адамдарға саулық пен қуаныш сыйлайды. Табиғат дегеніміз құбылыстар туралы білімдер негізі, ғылыми таным нысаны, табиғатпен егесу, оған зиян келтіру жақсылыққа апармайды. Адамға тек оның заңдылықтарын білу және оның табиғи күшін пайдалану ғана қалды. Табиғат қоршаған орта, өсімдіктер, жер, өзен, көл, күн, ай, жұлдыздар, тау, тастар, жануарлар, осының барлығы табиғатқа жатады. Яғни осының барлығын табиғат дейді. Табиғат дегеніміз мезгіл мен кеңістіктің шексіз тұрақты қозғалыста өзгеруде дамуда болатын бейорганикалық және органикалық дүние. Бұл адамзат қоғамның өмір сүруіне қажетті әлемдегі бүкіл материалдық, энергетикалық, информациялы және әр түрлі табиғи құбылыстардың жиынтығы. Табиғат су, ауа, жануарлар, топырақ, пайдалы қазбалар, жел, өсімдік, жер, адамдар, таулар, тастар осының барлығы табиғатқа жатады. Оқушылар, осы видеоға лайк басып, подписаться кнопкасын
басыңыз басуды сұраймын.